Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақстан тарихы пәні 8-ші сынып. Бөлім тақырыбы 20 ғасырдың басындағы Қазақстан. Сабақтың тақырыбы алаш қозғалысы және қазақтың ұлттық идеясы. Сабақ барысында сен ұлттық мемлекеттілікті жандандырудағы Алаш партиясының саясатын талдай аласың. 1917 жылғы 21-26 шілде аралығында Орынборда өткен бірінші бүкіл қазақтық съезде Алаш партиясының құрылуы туралы жарияланды. Бағдарлама мәтінінің авторлары Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы, Елдес Ғұмаров, Жақып Ақбаев және басқа ұлт зиялыларының өкілдері болды. Партияның негізгі мақсаты Ресей Федеративтік Демократиялық Республикасының құрамында қазақ автономиясын құру болды. Мемлекеттік жүйе құрылтай жиналысынан, мемлекеттік думадан, президенттен және министрлер кеңесінен тұруы керек еді. Сайлау тікелей, тең және құпия болуы керек. Демократиялық құндылықтар жарияланды. Теңдік, жеке басына қол сұқпаушылық, сөз, баспасөз бостандығы және тағы басқа. Дін мемлекеттен бөлінді. Ұлттық сот дәстүрлі әдет-ғұрыптардан бастау керек еді. Алқабилер институтын қолдана отырып, билер сотын сақтау. Алаш партиясының мүшелері большевиктердің ұрандарын қабылдамады. Алаш партиясының алдына келесі міндеттер қойылды. Өз армиясын құру, бекітілген милиция. Кедейлерге қолдау, табыс салығы қағидаты. Яғни байлар көбірек төлейді, ал кедейлер аз. Білім беруді дамыту. Аграрлық және қоныс аудару мәселелерін шешу. 1917 жылы қарашада құрылтай жиналысына сайлауда Алаш партиясы 43 орынның ішінен көпшілік дауыс алды. Алайда сайлау нәтижелері большевиктік төңкерістің 1917 жылғы қазандағы жеңісімен жойылды. Алаш партиясының саяси ұстанымы. Азаматтық соғыс кезінде олар ақ қозғалысты қолдады. 1919 жылы наурызда Ресей Кеңестік Федерациялық Социалистік Республикасының бүкіл ресейлік орталық атқару комитеті Алаш орданың мүшелері мен жақтастарына рақымшылық жариялады. Ахмет Байтұрсынұлы бастаған Алаш ордалықтардың бір бөлігі большевиктер жағына өтті. Алайда Алаш көсемдерінің бәрі бірдей большевиктерге сенбеді. 1920 жылы 5 наурызда Казревком Алаш орданың батыс филиалын жойды. Семей филиалының қызметі тоқтатылды. Таптық күрес пен пролетариат диктатурасы негізінде 1920 жылдың тамызында Қырғыз-Қазақ автономиялы кеңестік социалистік республика құрылды. Тоталитарлық жүйенің күшеюімен Алаш қозғалысының мүшелері саяси қуғын-сүргінге ұшырады. Белсенділердің едәуір бөлігі 1920 жылдың аяғы мен 30 жылдардың екінші жартысында қуғын-сүргінге ұшырады. Алаш партиясының құрылуының тарихи маңызы мынада болды. Алаш автономиясы 20 ғасырдың Орта Азияның орыс бөлігінің территориясындағы алғашқы ұлттық аумақтық құрылымға айналды. Бұл өте үлкен тарихи маңызы болды. Бастапқы кезде ұлттық аумақтық демаркацияны жүргізген большевиктер ерікті түрде әрекет етпеді, бірақ жергілікті тұрғындар мен зиялы қауым арасында танымал көңіл-күй мен идеяларды ескере отырып қалыптасқан жағдайға сүйенді. Сондықтан Алаш автономиясы мен Түркістан автономиясын ауыстыру үшін Қазақ автономиялы кеңестік социалистік республика және Түркістан автономиялы кеңестік социалистік республика құрылды, яғни іс жүзінде бірдей, бірақ кеңес үкіметінің бақылауында болды. Осылайша, Алаш автономиясының құрылуы негізінен кейін одақтас республика болып қайта құрылып, өз кезегінде тәуелсіздік алып, қазір Қазақстан Республикасы деп аталатын Қазақ автономиялы кеңестік социалистік республиканың құрылуын алдын ала анықтады деп сеніммен айта аламыз. Домино қағидасына сәйкес, алаштықтар алғашқы түйінді орнынан шығарып, осы нәтижеге әкелген оқиғалар тізбегін іске қосты. Келесі тапсырмаларды орындайық. Мәтінмен жұмыс жасайық. Қосымша ақпаратты 38-45 беттерден қараңыз. Алаш партиясының мемлекеттік құрылымы мен басқаруы туралы ұсыныстарды мұқият оқып, оны қазіргі Қазақстанның конституциясымен салыстырыңыз. Жалпы және ерекше белгілерді табыңыз. Қосымша материалдармен жұмыс жасау кезінде сіз тарихи құжаттармен жұмыс жасау дағдыларын игересіз. Материалды салыстырмалы талдау дағдыларын көрсетесіз. Идеялардың орталығын анықтап қана қоймай,
сонымен қатар саяси дамудың өзіндік ерекшеліктерін анықтай аласыз. Келесі тапсырма: SWOT әдісін пайдалану арқылы Алаш партиялық бағдарламасына талдау жасаңыз. Бірінші, бағдарламаның күшті жақтарын анықтаңыз. Екінші, бағдарламаның әлсіз жақтары. Бағдарлама қазақ халқына қандай мүмкіндіктер берді? Болашақта бұл бағдарламаны іске асырудың әрекеті қандай салдарға әкеледі? Келесі тапсырма ретінде сізге жабық тест сұрақтарына жауап беруді ұсынамыз. Тест сұрақтарын мұқият оқып, дұрыс вариантты таңдаңыз. Сабақ барысындағы өз жетістіктеріңізді бағалау ретінде біз сәттілік баспалдақтарын қолдана отырып, жаңа материалды түсіну деңгейін анықтауды ұсынамыз. Сабақтың тақырыбы бойынша қосымша ресурстарды көру үшін презентацияда көрсетілген сілтемелерді орындау керек. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.